МС жаттығылар, яғни электрлі стимуляция қолданылатын фитнестің түрі денсаулыққа зиян емес, дейді мамандар. Кесінше жаттығудың бұл түрі бұлшық еттеріміз үшін пайдалы екен. Ендеше байқап көрейік. Мы надеваем костюм, который... Бұлшық етті электрлі стимуляциялау кезінде арнайы сенсор бар костюм кию керек. Сенсорлар миға импульстар жүрет. Осылайша барлық бұлшық ет қатар жұмыс істейді. Мұндай жаттығулар фитнес пен жаттығу залдарының орнын басады. Яғни залда 2 сағат айналысудың орнына 25 минут МС пен айналысқанда бірдей күш жұмсалады. Ток денеге жақсы өту үшін алдымен денеңізді сулау керек. Яғни су электр стимуляторын жақсы қабылдайды. 20 минут. МС жаттығулар кезінде дене толығымен қызмет атқарады. Біз аяқ, іш, жамбас, бел, қолдарын, көкірек тұсымен арқасын бірге қосамыз. Сонда костюм жұмысқа қосылатын болады. МС немесе Electrical Muscle Stimulation сөзбе-сөз аударғанда бұлшық етті электрлі стимуляциялау дегенді білдіреді. Мұндай жаттығу кезінде арнайы құрылғыға бекітілген костюмнен электрлі ток стимуляциясы жүріп тұрады. Сондықтан сіздің қатты күш салатын жаттығумен айналысқаныңыз маңызды емес. Тренажер импульстарының жиілігімен күші маңызды. Құрылғы беретін электрсигналы бұлшық ет талшықтарының жиырылуын ынталандырады. Кеңес ғалымдары ғарышкерлерді 1950 жылдары жерге оралғаннан кейін денелерін қалпына келтіру үшін электрлік стимуляцияны қолданды. 1970 жылдардан бастап МС артық салмағы бар адамдарға арықтауға, ал арық адамдарға бұлшық ет жинауға көмектесетін фитнес түрінде енгізілді. 9, вниз, и 1, 2, 3, 4, 5. МС жаттығу залдарында арнайы костюм мен киімдерді өздері беретіндіктен фитнес киімін тасып әуре болмайсыз. Тері, жүрек, қан тамыр мен жүйке жүйесінде ауруы бар адамдарға бұл фитнеспен айналысуға тыйым салынған. Жаттығу аяқталғаннан кейін біз денені босаңсытатын массаж қосамыз. Яғни олар еденге жатады және ертең денелері ауырмауы үшін массаж алатын болады. Массаж деген атып болғанымен, қазіргі уақытта денемізде тоқ жүріп жатыр. Шынымен де 2 сағат бойы жаттығу залында фитнеспен айналысқанша, жарты сағатта фитнестің осы түрімен айналысып, яғни МС жаттығуларын жасап, арықтаймын десеңіз арықтауға, бұлшық ет жинаймын десеңіз бұлшық ет жинауға толық мүмкіндік бар. Міндетті түрде келіңіздер.